Теміржан Жампейзіп бұл көшеде 30 жылдан бері тұрады. Осыған дейін Советская деп аталып кеткен көшеге ешқашан асфальт төселмеген. Шырық тесік көшемен жаяу адам түгілі көліктердің өзі әрең қозғалады. Ал тұрғында жаңбыр жауса балшық кешетіндерін айтады. Жыл бойы шебен төсеп, мына көшеріміз 16 үй. Өзіміздің ақшамызға. Осы машина КамАЗ төсегенбіз. Соны тегістеп, дым жақсы қылдық. Бірақ былтыр мына су құбырын жүргіземіз деп, мына көшені көріп отырсыңдар, бұзды. Енді бұны жөндеп жатқан ешкім де жоқ. Және тағы да су құбырын өткізгенмін, тек қана біздің көше емес, бүкіл ауылға өткізді. Суды әлі бермей жатыр. Су құбырын жүргізерде жолды да қалыпқа келтіреміз деп уәде берілген. Бүгінде үйлерге ауыз су тартылмаған, тұрғындар құдықтың суын ішіп отыр. Жалғыз Сатпаев көше орталық. Тротуар жоқ. Әсіресе осындай уақытта көктем, сосын жаңа күзде балдарды мектепке апару қиын, остановкаға дейін бару қиын. Салонын салды, тек қана бір остановкаға, автогородоктан мектепке дейін болды. Қалған бүкіл неде жоқ. Бүкіл ауылдың ішінде тек қана бейіл бір көше асфальттады, Мишина деген. Қалғандары сол күйімен тұр. Уже неше жыл болды. Местный әкімге Алматы ауданының. Екі жүріт бардық. Олардың айтатын, және сосын жа, мен қаланың әкімінің орынбасарына бардым. Осы бейіл. Олардың бәрі айтады, ақша жоқ дейді. Қаражат жоқ, әлі ештеңе қарастырылған жоқ. Болған мезгілде істелінеді дейді. Мұнда халық жол салып беруді өтініп, әкімдікке бірнеше мәрте арызданған, алайда еш нәтиже жоқ. Биылға қарастырылған жоқ. Биылға қарастырылғанның бәрін жасайтындар жасап бітірдік. Переходящий жылы, переходящий болып тұр. Ол қаржы көзінің бөлінуіне қарай 22 жылдың жоспарына енгізілетін болады. Бірақ ол сессияда енгізіліп, сессия қалай ақша бөледі, сол кезде жоспарлайтын боламыз. Жалпы ұсынылып жатыр да 2022-ге? Жоқ, оны деген советскийде негізінде ол жерде бізде проект жоқ, готовый. Бізде 15 проектіміз бар, сессияға сол готовый 15 проектін береміз. Келесі жылы да Советская көшесі жөнделмейді. Ал внутрь квартальный квартал ішілік суды қашан жүргізесіңдер? Өздері де нетпейді ол деген. Олар деген проект жасау керек. Олар жағы ұялмаса басқа жолмен өту керек. Бізде деген бірнеше қаттарымыз бар оларға жіберген. Өздері де білмейді ол себебі деген өздері. Жоқ, су бар ма бұрынғы? Бұрынғы жаңағы водопровод. Енді жаңадан жүргізді ғой, уже 2 жыл болды. Соның ішіне ауылдың ішіне қарастырмаған, ол основной магистрал қарастырылған тек қана одан. Тұрғындар ең болмағанда ауыз су мәселесі тез арада шешілсе деп қалды. Айгерім Есмырза, Жасұлан Жұбаев, Тәулік.